Құл болған халықпыз. Құл болған халықпыз дегенде мойындамаймын Сырым мырза. Қазақты құл, сорлы, жалқау, анау мынау деген тоқтатыңыз, тоқтатыңыз. Адам өз ұлтының құндылықтарын, қадірін білмесе, онда ешқашан да өрге шыға алмайды. Әрине, бұл да дұрыс емес. Бұл тарихтағы батырлармен мақтанып, тек қана оларды көтеріп, біз олардың баласымыз, немересіміз деп өз етіп бітірмей, сол батырлармен мақтанғанның өзі де дұрыс емес. Бірақ өзін құл, сорлы, жалқау, анау, мынау деп жүрген адам өзіне қысы құрметі жоқ адам деген сөз де бірінші. Неге, неге құл екен қазақ? Құдай сақтасын. Мынандай мысал келтіріп кетейін. Кейбір азаматтар, ойбай, біздің ел оңбайды, біз адам болмаймыз. Мен ең жек көретін сөздердің бірі сорлы қазақ деген бір жаман сөз бар да. Мен қашан естісем бірден тоқтатам ол кісілерді. Өйткені мен 95 жылы бірінші Қазақстанға келгенмін. Сонау қанша 25 жыл өтті ғой. Содан бері көп өзгеріс бар. Өте үлкен өзгеріс бар. Әрине жеткілікті емес, бірақ енді жақсарып келе жатыр. Қазақ халқының санасы оянды, одан да әрі оянып жатыр. Білем, енді жаман оймен айтпайсыздар ғой. Бірақ мен намысыма тиеді. Мен соншалықты жақсы көріп, сеніп жүрген қазақ халқымды сіздер құл, сорлы десеңіздер, мен жүрегім ауырады. Қазақтардың бірін-бірімен жаңағы енді қазақша сөйлеспеуі, бұл енді патриотизм төмендігі деп ойлайсыз ба, әлде қысыраудан қалған құлдық сана деп ойлайсыз ба, қалай ойлайсыз жалпы? Құлдық сана дегенді мен де жек көремін, негізі бар ғой. Өйткені енді қазақ деген құл болмайды ғой. Қазақ деген сөздің мағынасы сол еркін деген сөз. Еркін деген сөз. Түркияда қазақ еркек деген сөз бар. Ол мықты еркектерді қазақ еркек деп айтады. Ұлт ретінде қолданбайды, ол қазақ деген сөз еркін деген сөз. Қазақ еш уақытта да құл болмайды. Ханның алдында да қазақтар, енді біздің жалпы түркі әулеті, бұлар өзін құл сияқты сезінбеген, қателік көрсе, ханның да бетіне айтқан. Сонда еркін деген сөз. Еркін, қазақ деген сөздің өзі еркін деген сөз этимологиясын ашып қараңыздаршы. Сол үшін мысалы Түркия түркшесінде мықты еркек деп айтқысы келсе, қазақ еркек деп айтады. Ешкімге бағынбайтын еркекті Түркияда, Түркия түркшесінде қазақ еркек деп айтады. Сонда интернеттен сөздіктен қарасаңыздар болады. Сонда енді мағынасы күшті қазақ ұғымын құлдықпен, сорлықпен теңестіріп айтқанда мен қатты ренжеймін, достар. Бұл санасы ояу, өз тіліне құрмет көрсетіп, басқалардан да тіліне құрмет көрсетуін талап ете алатын санасы дамыған ояу халық, қазақ халқы. Бәрі жақсы болады және жақсы болып келе жатыр. Қазақстан деген мемлекет кімнің мемлекеті? Сол атауының өзінде қазақ деген сөз бар. Сенің мемлекетің ғой. Ол жер олар күйіп тұр ғой, ол қазақтың сана сезімі оянып жатыр деп. Сол қазақ тілінің жаулары күйіп отыр, күйіп. Олар ашуланса ашулана берсін. Сен ашуланба, айналайын. Бұл сенің үйің, сенің мемлекетің. Сен ашуланба, сен тыныш. Өйткені бұл сенің жерің. Сосын сен осы Қазақстанның тәуелсіздігін қазақ баласы. Сен ешкім саған сыйлық берген жоқ. Сонан сол алаш ардақтылардан бастап, хан кенеден бастап, 90 қаһармандарынан бастап, сен өзің қанмен алдың. Мен сол қазақ халқына ғашықпын. Әлі де өзгерген жоқ, әлі де өзгермеуі керек қазақ халқының. Мысалы мен егер қазақ халқы болмағанда, мен адам болып толық қалыптаса алмас едім деп ойлаймын. Мен өзімде жақсы деп санайтын көп нәрсені мен қазақ халқынан алдым. Қазақ халқынан үйрендім. Біз бір-бірімізді сыйлап жүрейікші. Мысалы мен Қазақстан азаматы болмасам да, Қазақстан менің елім бұл. Қалай бұл? Тарих шындық қой бұл. Атам екен бұл. Атам екен. Түркі әлемінің тамыры бұл. Бұл ағаш үлкен бай теректі ойлаңыз. Үлкен бай теректің
Biz görmeyelim bu yerin aslında ne var ya? Tamırı var ya, tamırları var bunda ya. Kazakistan soğuk, soğuk. Sol tamır olmağında biz yapraklar olsak ne fayda? Tamırına su varmasa, tamır öz köregini ala almasa, öz tamağını ala almasa yerden, biz yaprak olsak, yaprak dursak, on bir iki gün içinde solup gideriz biz de. Kazakistan öte mağızdı. Yani bu bütün Türk'ünün kindik kanı tamgan yer, atam ekeni. Bağdaulet İzbasar, Şala Kazaklar osu kanalga jazılıңдар, tez arada Kazakça üyrөнөсүңдөр. Энди олай деп айта алмайм. Ишинде бар болса, энди чыныменде үйрөнгүс келсе, тек гана тил эмес кой биздин каналыбызда. Улуттук мүддө оларды кызыктыратын болса, мен Шала Казак, орус тилинде Казак деп бөлмөймүн. Силерге де беретин кеңешим, эч кимди мәңгүрт деп айтпаңыздаршы. Siz orıs tilde ağayındardı mängürt dep, orıs kol dep atay berseñizder, olar şınımen de orıslarga ketip kalat, şınımen de. Kersinşe, olardı ayap, bulay oylanızda, misal üçün. Kuday saktasın, üyiñizde ört çıksa, sizin balañız sol örtte kalıp ketse, siz äke şeşe aga retinde, onu o jerde kalay kaldırasız, kalay kaldırasız, kaldırmaysız go, ya? Onu ottan kutkaruu üçin, örtten tartıp aluu üçin, керек болса өз жаныңызды бересіз. Солай емес пе? Мәңгүрттер, сатқындар дейді. Бұл сөзді айтқызбаймын мен. Орыс тілді қазақтарға мәңгүрт деп айту деген өте ұят. Өте ұят. Бір қазақта біздің жалғызымыз ғой. Мысалы сіздің құдай сақтасын балаңыз отқа түссе, өрт деп, сіз жан тәніңізбен оны құтқарып отырсасыз иә. Айтпайсың ғой, енді өрттене берсін деп айтпайсың ғой. Иә, менің екі қайнағам бар. Орыс тілді өкінішке орай, неге екенін білмеймін, солай. Бір отбасында өссе де, олар орыс тілді. Бірақ мен олардың ұлтжанды азаматтар екенін білемін. Мен кездескенде олар қатты қиналса да, қазақша сөйлеуге тырысады, өйткені мен орысын түсінбеймін. Мен қайнағаларымды қалай мысалы мәңгүрт дей аламын? Ұят қой енді. Мен орыс тілді азаматтарды мәңгүрт деуге түбегейлі қарсымын. Өйткені орыс тілді болуына қарамастан өте патриот азаматтар толы жатыр. Сосын біз қазағымызды анау мәңгүрт, анау сатқын, анау мынандай деп бөле берсек, қазақ қалмайды ғой қолымызда. Оларға біз мейірімділік танытуымыз керек. Орыс тілді ме? Оған сен мейірімділік танытасың. Сол қазақ елікке тартасың қайтадан. Оны тарта алмасаң, оның бала шағасын тартасың. Сен оны мәңгүрт, орыс құл деген сайын, орыстарға жақындап кетеді. Сіздердің де мүмкін туыстарыңыз бар шығар. Енді өзіңіз қазақ тілді шығарсыз мүмкін. Бірақ енді туыстарыңыз бар шығар орыс тілді. Оларды біз мәңгүрттер, сатқындар деп не қылсақ ше, итерсек, ол өзекке тепсек, ол немене ол? Ол біздің халқымыз ғой, ол біздің ұлтымыздың бір мүшесі де өте қымбатты. Теңдесі жоқ бір мүшесі де. Сол үшін ешкімді мәңгүрт сатқын дей бермей, енді бұл салафиттеріміз бәрін кәпір дейді ғой, кәпір өзін ұнамаса кәпір дейсін дей салады да. Дінінен шыққан деген сөзді айта береді да. Бойын алайын бұл оңай емес бұл сөз ол ондай. Біз ешкімді мәңгүрт сатқын дей бермей, орыс тілді азаматтардың өзін қазақ тіліне тартуымыз керек. Жылы сөзбен, жақсы сөзбен. Сіз оларды боқтасаңыз, ол шынымен де ертең мәңгүрт болып кетеді ғой. Жек көріп кетеді да, қазақ ұлтын жек көріп кетеді өзі қазақ болғанымен. Өзі оны жамандай берсеңіз, кетіп қалады ғой ол, енді орыс құл дейміз ғой, орыс құл болып кетеді ғой. Сол үшін біз сол азаматтардың бәрін өзімізге тартуымыз керек. Кейбір бауырларыма да жаңа дін мәселесі бойынша айтып отырмын, сен әрбір діндар қазақты араб құл дей берсең, ол шынымен де арабқа жақындап кетеді. Үйтпе, үйтуге болмайды. Сен араб құлсың, сен
Орыс құлсын, сен мәңгүрсін деп бөле беруге болмайды, ағайын. Мен не айтып отырмын? Мен не деп айтып отырмын? Құдай үшін. Біз тек қана жақсылықты таратайық. Боқтамай, олардың итермелемей, өзімізге сол қазақ елікке махаббатпен, мейірімділікпен, жылы сөзбен тартайықшы. Көріңіздер, бір-екі сондай сіз жеке өміріңізде орыс тілді азаматты қазақ қиылыққа қайтарған болсаңыз, өзіңізді өте бақытты сезінесіз. Өмір сүргіңіз келіп кетеді. Ұлтқа, тілге, одан да әрі қарай қызмет еткіңіз келіп кетеді. Олар біздің қандастарымыз, оларды отқа тастауға болмайды.